Қостанай облысындағы шағын және орта бизнес өкілдерінің салық бойынша өсім және айыппұл қарызы 2 миллиард теңгеге жуық. Биылғы 1 қаңтардан күшіне енген салық рақымшылығы осы борыш ауыртпалығынан арылуға мүмкіндік береді. Ол үшін басты міндет салықтың негізгі бөлігін төлеу. Азамат Игіліковтың үй жиһаздарын шығарумен айналысқанына 15 жылға тақаған өзінің хас шебері. Алайда мұндай кәсіппен айналысудың өз тәуекелі аз емес дейді. Кейде тоқтап, кейде жеткізбей жатады. Сондықтан салық рақымшылығын жасау шағын бизнеске әжептәуір қолдау екендігін айтады. Түрлі жағдайларға байланысты уақытылы салық төлей алмай қалатын адамдар көп ақ. Соның кесірінен айыппұл, өтемпұл жамап алып жатады. Енді соларды жоятын болса, бизнестің дамуына жақсы әсер етеді деген ойдамын. Облыс бойынша жалпы салық қарызы 3,3 миллиард теңгені құраса, соның 82% шағын және орта бизнеске тиесілі. Міне солар осы жыл ішінде негізгі қарызын төлесе ғана өтемпұл айыппұлдар жойылады. Тағы бір өзгеріс биыл өзін өзі жұмыспен қамтығандарға бірыңғай жиынтық төлемі деп аталатын жаңа бір салық түрі енгізілді. Ол ешкімге ешқандай міндет жүктемейді, ерікті түрде жасалады. Төлем жасамаған жеке азаматтар жауапкершілікке тартылмайды. Жығанда декларация тапсырмайды, тіркеуден өту керек емес. Тек қана ай сайын сол 2,5 қалада, ауылда 1200 теңге төлеп отса, сосын корпорация оны 4-ке бөлетті, мысалы 40% медицина страховкаға жібереді, 30% зейнет қорына жібереді. Сонда жеке тұлғада стажда болады, пенсияда болады, медициналық көмек ала алады. Биыл облыстағы 2700 шағын және орта бизнес құрылымдарының салық рақымшылығына ілігу мүмкіндігі бар. Алайда солардың басым бөлігінің төлеу қабілеті төмен. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай.